Қасыма кел. Сәлем, достар. Бүгін біз Skywars ойнайтын боламыз. Менің атымнан не? Міне, Skywars деп тұр ғой. Мынаған кір. Көп тұрсың ба мені? Міне, тұста Skywars. Бір-бірімізге шабуылдаймыз. Менде защита бар. Защита слайм. Есть жөнелсін. Қазір. Так. Ана сундукты ашу керек. О, маған сразу түсті. Екі крика. Тамақ. Жоқ. Мен мына ойынды білемін. Білмейді деп Енді- қай. Да. Енді Ника сатып алу керек. Енді Ника. О, міне. Алмазный меч, жаңағын. Нагрудник. Ашылмайды. Міне лук. Міне камень. Фак. Сындырмайды. Міне. Ұста, міне. Сатып алдым. Бірінші не? Тамерланды өлтіреді. Э, мен кеттім. Пока. Сундук пустой. Енді қалай? Мынаған сорлайын ба? Саған кетіп. Ulan, давай екеуміз бірге болайық. О, фак. Yes. Какой-то броня түсті. Ого, миллион стейк таптым. 64. Не надо. Саған алмазын табу керек па? А, а, мені өлтіріп тастады. Вите лови. Э, баспа. Давайте. Мені қаражы. Сен қайдасың? Мен сенің Достар, қасыңдамын. біз өкінішке қарай өліп қалдық. Мен өлген жоқпын ғой. Жоқ, сен өлген жоқсың. Давайте, балым. Не істеп алғансың? Давайте. Е, саған келеді ол. Кім? Анау. Әке. Давай, давай. Ана, ана. Бірге жасап бара жатыр, прикинь. Сенде блок көп пе? Э. Е, лукты қайдан алдың? Сатып алдым. Енді тапа Е, құлат, құлат, құлат. Ана лукпен құлат. Менде стилі жоқ. Тоқта, мынау нешінші нөмір? Үшінші нөмір? Қасында тұрса ғой, осы мені өлтірген. Йо. Фак. Давай. Skywars Solo. Играют три игрока. Сен саған ақша бет. Мә, міне, міне қа, ортада сундук тұр. Так, сундук. Е, қуыпты мені. Давай. Охо, мынада железный нагрудник. Менде де жаңағы железный нагрудник. Анадан лукпен стрела. Алмазник қой анау. Айттым ғой. О, рахмет. Е, саған келеді. Ите жібер. Ей, келе жатыр. Иди сюда, топором сейчас замахлю. Ей, Не нахуй. Не нахуй. е, анау не деуші еді, сары жазу ғой. Нифига себе. Фак. Крутон дейді. Блин, артынан келе ме ана? Қара, анау өліп қапты. Мә, заттар жатыр, қара, прикинь. Ей. Мен жаттым ғой мынау. Блин, менікі қуыпты. Skywars ойнамағалы көп бопты, иә, бізге. Вообще, ана, Иди сюда. жыл болғанда жоқ қой. Сікінсін. Е, анада жизньде кетпейді. Э, откини видео ғой анау. А! Ай, айттым анау жерде. Қағаз бар. Победил тебе. Давай. Қағазды Ә, бас. Әнесін. Қайсы? Қане, Тез. қане. Сәлем, ей, көсе. Ей, неге қозғалмаймыз біз? Ей. Қайдаға. Қозғалмаймыз біз. Сол сет. Сен бе айтқан не? Oh my God. Мен базама кел. Мына сен базана келе, маған түспей. А, тиіспеймін. Бұл жақта скин қандай? Ой, менің скинім Стив қой. Бұл жақта басқасы Стив. Түсіндің бе? Басқасы? Иә. Білесің ғой. What I закрыт. Байқа, саған жұмысым. Ой, менде бабла жембей бар. Мынаны алайық. Мына? Мына. Мен бас киімге киіп аламын. И всё. Ого! Тағы да. Мен динамитпен салып жібердім. Кім? Ана. Мені қағып жүрсің бе? Иә. Сен қайда жүрсің? Мен сені көріп тұрмын. А, сен сундук етіп жатырсың ба? Е, сен емес па мен өтіп? А, жоқ, басқа. Ё-ма, мен сундук. Қа, мен заттарым жатыр. Алмазный шлем, алмазный занаған қылады. Не, қылады броня. Қане, мына жақта? Меч бар. Мына жақта ма? Иә, мен базамда жағылған. О, сен келе жатсың. Давай, давай. Иә, андағы жерде. Ушыда, алпуш бар. Мә, мында қайда миллион жатыр. Кімде? Қалсай, менің заттарым бар ішінде. Картошка бар. Тез жоғалып кетпей тұрғанда кел. Алмазный қалады, қалады. Меч бар занаған. Қане? Давайте, есікті бас. Ей! Тау! Есікті бас. Есікті бастым. Бастың ба? Бастым. Молодец, кеттік. Тоқта. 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 Мынаған кім? Охо. Давай. Позавидовал. Тоқта, тоқта. Бір, Екі, үш. Қайсың? Е, қалайсың? Е, дөкейсің ғой сен. Охо, менде екі лук бар, бері кел. Екі лук бар. Ай, блин, алмазный. Мынаны вообще лақтырып тастайсың. О, алмазный меч. Абужада меч, ана. Алмазный топор. Тоқта, блок. Тағы да блок бар. Бля, давай, давай, мен саған келемін. Мені өткізіп қойма. А, анаусың ба? Мына Міне Э, қарай. Кім? Байқа, қаш! Қаш! Фак! Бә, сен сен застой сен. Келмей кетті саған. Ана, мен атып жібердім, мен өлмей қалдым. Мен айтып отырмын, кім келеді. Охо, Чентуден бәле не сатып жатыр. Чертуда миллион кіші қалады, бәлен сатпай екен. Давай, чем ты кого? Так, мен желе ішіп алайын. О, сила! Сила деген бар екен ғой. Вот, вот! Ай! Сау болыңыздар, достар. Лайк басыңыздар, комментарий біздің анамызға тіркелетін болыңыздар. Өйткені біз жеңіліп қалдық. Келесіде жеңеді деп ойлағанбыз. Енді барлығыңызбен қоштасамыз. Лайктарыңызды басыңыздар и сау болыңыздар. Пока-пока. Басылмай қалды.